Біз біргеміз. Дәл осындай атаумен хабар арнасында телемарафон басталды. Оның аясында карантин уақытында алдыңғы шепте жұмыс жасаған мамандар студияға шақыртылады. Қызмет барысындағы кейбір сәттер мен мәселелер сөз болады. Толық ақпаратты түсірілім алаңындағы әріптесім Аслан Қаженовтен сұрап білейік. Ол қазір бізбен тікелей эфирге шығуға дайын. Аслан, армысыз, сөз кезегі өзіңізде. Я рахмет, Жанар. Біз қазір Қазмедиа орталығындағы нөмір 2-ші студияда тұрмыз. Дәл осы жерден қазір хабар арнасының теле марафоны тікелей эфирде жүріп жатыр. Міне біздің артымызда негізгі телемарафонның көрінісі. Бұл бағдарлама президенттің төтенше жағдай жариялаған уақытынан, яғни сол үндеуден басталды, және марафон жүргізушілері хронологиялық кезекпен карантин кезінде атқарылған шаруалар және оның басы қасында жүрген мамандардың еңбегіне тоқталып отыр. Мысалы, дәл қазір міне студияда ұлттық ұлан мен ішкі істер министрлігінің басшылығы жалпы осы карантин уақытында елдегі тәртіпті реттеуге әртүрлі алдын алу шараларын ұйымдастыруға атсалысқан оның басы қасында жүрген мамандар. Дәл осы көріністі қазір хабар арнасынан тікелей эфирде тамашалай аласыз. Ал біздің хабар 24 арнасынан оның аясында болып жатқан шаралар, мәселе міне студияның сыртындағы түсірілім топ дайындық барысы, бұған қоса осы карантин уақытында еңбек еткен ұлттық ұланның сарбаздары, әскери мамандар, бұдан бөлек біз дезинфекция жасайтын мамандардың да шақырылғанын көрдік, және олар да қазір тікелей эфир барысында өзінің пікірлерін мінекей дайындалып тұр жігіттер. Сол карантин уақытында атқарылған шаруалар, қызметтер, түскен жүктемелер, қиындықтар, міне осылар жайында көбірек әңгіме болады. Бұл енді хабар арнасының тарапынан бүгін міне полиция қызметкерлерінің күні екен, одан кейін алда журналистердің күні келе жатыр. Міне осындай мамандардың енді сәлде болса осындай қалыптасқан жағдайға байланысты бір түсінісушілік танытып, ақпаратты қолдау таныту мақсатында ұйымдастырып жатыр. Бұл жөнінде жаңа басы қасында жүрген продюсерлер, басқа да түсірілім тобында мамандар айтты. Бола ма сізді бір екі ауыз сөз өзіңізді таныстырып кетіңізші? Мен Нұржан Дәулет Серікбаевич. Осы Елордадан? Елордадан, да. Елордадан боламыз. Осы төтенше жағдайлардан басталып, осы құралдармен жұмыс істеп жатырмыз, дезинфекция жасап. Жүктеме қандай? Жүктеме қандай болды? Ең ауыр кездер неше сағат жұмыс жасаңыздар тәулігіне? Тәулігіне 6 сағат жұмыс істедік тәулігіне. Шығып, берілген объектілерге барып, құрылғылармен жұмыс істедік сол жерде. Қазір енді телемарафон барысында сіз көрсетесіз, құрылғылар қалай жұмыс жасайды, және өзіңіз айтып бересіз, иә? Солай ма, жоспар бойынша? Жоспар бойынша айтып береміз. Жақсы, рахмет, жұмыстарыңызға сәттілік. Жанар, міне енді жалпы ақпараттар осындай, енді оның анық қанығын қазір хабар арнасынан көре алады, және бұл телемарафон бірнеше сағатқа созылады, яғни түскі 2-ге дейін кемінде осы марафон үздіксіз жалғасады деген жоспар бар екен. Жанар, міне әзірге қолда бар ақпараттар осындай, сөз кезегі өзіңізде. Аслан, ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге сала кетейін, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Аслан Қаженов болатын.